Бүгін жалпылтық референдумда 444 мыңнан астам батыс қазақстандықтың дауыс беруі үшін өңірде 496 учаскі жұмыс істеуде. Науқан барысын 1863 байқаушы қадағалап отыр. Олардың қатарында шетелден келгендер де бар. Урал қаласындағы нөмірі 444-ші дауыс беру учаскесінде референдум барысын байқаушылар жіті қадағалады. Олардың айтуынша, референдум заңға сай әділ өтті. Өңірдегі 496 учаскеде 20 қоғамдық бірлестіктен барлығы 1863 байқаушы референдум барысын бағамдады. Бәрі әділ өтіп жатыр, өз азаматтық ұстанымызды орындырдық. Қаламыздағы нөмірі 460-шы референдум учаскесінің байқаушылары дауыс беру барысын бас назарда ұстады. 6 болмай келдік. 6-ға 15 қалғанда бізде 2 жас отбасы келді. Ертемен келіп, бізбен қатар келіп, жағдай дауыс беруге басталғанша күтіп, гимн ойнағанға да қатысып, жағдай жақсы ниет білдіріп отыр. 40% жастар фотоға түсіп, өздері селфи жасап, атсалысып отыр. Негізі жақсы. Жақсы өтуде. Байқаушылардың белсенділігі өте жоғары болды. Азаматтық ұстанымымыз үшін арнайы байқаушы ретінде тіркелдік. Бұл тек өзіміз үшін ғана емес, ел болашағы үшін де маңызды дейді олар. Надежда Бишаева, Рустем Ишанов, Алихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.